Жарқайың аудандық ауруханасының провизорлық станционарында 8 медицина қызметкері коронавирус шықтырған 14 науқасты емдеп жатыр. Дәрігерлер екі ауысымда еңбек етуде. Қазіргі уақытта 7 медицина қызметкері карантинде. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау саласының мекемесі жергілікті билік пен ауданның қайырымды азаматтарының арқасында медициналық жабдықтармен, сондай-ақ қажетті препараттармен толық қамтамасыз етілген. На сегодняшний день вместе с акиматом и тошни. Бүгінгі күні әкімдікпен бірге жеке кәсіпорындар бізге 9-18 концентратын сатып алуға, дәрілік препараттармен және тамақпен қамтамасыз етуге көмектесті. Әкімдікпен жергілікті тұрғындар тарапынан ауқымды көмек көрсетілді. Осындай меценаттардың бірі Руслан Абжанов. Кәсіпкер қоғамдық тамақтандыру кәсібімен айналысады. Сондықтан азық-түлікпен қамтамасыз етуге қатысты шығынды өз мойнына алған. Во время карантина. Карантин кезінде провизорлық бөлімшеге көмектестік. Медицина қызметкерлер, сондай-ақ блок бекеттерде тәулік бойы кезекшілік атқарған мамандар ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. Бүгінде Жарқайың ауданы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Осыған байланысты провизорлық стационардағы орын саны 20-ға дейін қысқартылып отыр. Тілек Қайыржан, Нұрсұлтан Ибраев, Василий Вережников, Жахангер Мұхамбетов, Көкші ақпарат.